Саламатсыздар ма, білім алушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы автокөліктің салқындату жүйесі. Сабағымыздың мақсаты білім алушыларға автокөліктің салқындату жүйесінің құрылысымен таныстыру, салқындату жүйесінің күрделі бөлшектерін талдау, салқындату жүйесіндегі сұйықтықтар жөнінде мәлімет беру. Күтілетін нәтижелер: жалпы автокөліктің құрылысымен танысады, автокөлікті күрделі бөлшектерін меңгереді, салқындату жүйесіндегі сұйықтықтар жөнінде мәлімет алады. Бағалау критерийлері: салқындату жүйесіндегі бөлшектерді ажырата біледі, бөлшекті тізбектей жалғап автокөлікті іске қосады. Сабағымыздың бағалау критерийлері 3 дескриптордан тұрады. Бірінші, жылуды алу тәсілдеріне сәйкес салқындату жүйесінің түрлерін атаңыз, 1 балл. Салқындату жүйесіндегі радиатордан кейін тізбектеліп жалғанған бөлшектерін атап көрсетіңіз, 2 балл. Салқындату жүйесінің бөлшектерін рет-ретімен жалғап, автокөлікті іске қосыңыз, 2 балл. Жалпы 5 баллды құрайды. Салқындату жүйесі ыстық газдармен жанасудан немесе үйкеліс әсеріне қызатын цилиндр қабырғаларынан және басқа бөлшектерден жылуды алу үшін оларда жану камерасының жұмыс жағдайымен, сондай-ақ майдың қасиетімен және материалдардың ыстыққа төзімділігімен шектелетін температураны берілген шамада сақтау үшін мақсатталған. Салқындатуда цилиндрлерден мәжбүрлі түрде алынатын жылу қозғалтқышты қоршаған ауаға беріледі. Жылуды ауа тәсілдеріне сәйкес салқындату жүйесі келесідей бөлінеді. Бірінші, сұйықтықты. Салқындатқыш дене ретінде жоғары температурада қайнататын су немесе басқа сұйықтықтар қолданылады. Екінші, ауалық. Бөлшектерді салқындату ауа ағынымен жүргізіледі. Үшінші, буландырғыш. Салқындату қызған бөлшектерді жуатын сұйықтықтардың булануы нәтижесінде жүреді. Көлік құралдарының қозғалтқыштарында бірінші, 2 салқындату жүйелері қолданыс тапқан. Осыған байланысты буландырғыш салқындату жүйесі қарастырылмайды. Егер сұйықпен салқындатуда қозғалтқыштың жылулық күйі салқындатқыш сұйық және майдың температурасымен бағаланса, ал ауамен салқындатуда май температурасымен бағаланады. Алынған жылудың үлкен бөлігі салқындату жүйесі арқылы қоршаған ортаға түседі, ал аз бөлігі майға және қозғалтқыш бөлшектерінің сыртқы беттерінен қоршаған ортаға тікелей беріледі. Салқындату жүйесінің күрделі бөлшектері: су сорғысы, радиатор, қақпағы, желдеткіш, кеңейту ыдысы, термостат. Су сорғысы: су сорғысының қалақшасы айналғанда сырттан тебу күшінің әсерінен сұйықты блок корпусынан термостатқа қарай айналдырады. Су сорғысы блокқа бекітіледі. Радиатор. Қозғалтқыштың салқындату жүйесіндегі радиатор жоғарғы және төменгі бактардан, өзектен және бекіткіш бөлшектерден тұрады. Өзектер жылуды жақсы өткізу және суды тез салқындату үшін жезден жасалған. Жоғарғы және төменгі бактар келте түтік арқылы қозғалтқыштың салқындату қымтымасымен жалғасады. Төменгі бакта радиатордағы немесе қозғалтқыш блогында суды ағызатын шүмектер болады. Суды жоғарғы бактың аузы арқылы құяды. Ол қақпақпен жабылған. Радиатор қақпағы. Бұл ауа клапаны суыту жүйесінде жоғары температурада 105 Цельсий градусқа дейін қозғалтқыштың жұмыс істеуіне мүмкіндік болады. Клапан су құятын қақпаққа орналасқан. 105 Цельсий градус температурадан асқанда клапан ашылып, артық бу сыртқа шығады. Температура төмендегіде қысым азаяды. Клапан ашылып, радиаторға атмосфера ауасы кіреді. А. Қысым көтеріледі, В. Қысым төмендейді. Желдеткіш. Радиатор арқылы өтетін ауа ағымын арттыру үшін қажет. Егер сұйық айдайтын сорғыны іске қосу қозғалтқыштың 0,5 және 1% қуаты жұмсалатын болса, желдеткішті іске қосу үшін 3,5% қуат қажет болады.
Сондықтан желдеткіш қалақшаларын тек қажетті жағдайда ғана іске қосу керектігі туындайды. Желдеткіш қалақшаларын синтетикалық материалдардан құйып жасайды. Желдеткіш айналғанда пайда болатын шуыл деңгейін төмендету үшін желдеткіш қалақшалар арасындағы арақашықтық әркелкі етіп жасалады. Кеңейту ыдысы радиатордан шығатын салқындатқыш сұйықтықтан асып кетпеу үшін радиаторға қосылған. Температура көтерілген сайын радиатордағы салқындатқыш кеңеюде және оның бір бөлігі кеңейту ыдысына ағып кетеді. Радиаторды салқындату кезінде салқындату сұйықтығы кеңейту ыдысынан шығарылады. Салқындату жүйесі әдетте жабық күйде мәжбүрлі айналыммен жүреді. Термостат су температурасын автоматты түрде реттеп, қозғалтқыш іске қосылғаннан кейін оның тез қызуымен қамтамасыз етеді. Сұйықпен салқындатушы жүйелерде термостат, желдеткіш және радиатор болады. Желдеткіш иінді біліктен тұрақты беріліс алады, немесе жеке электр қозғалтқышқа жалғанады. Желдеткіш тұрақты айналып тұратын суыту жүйесі кіші және үлкен айналымда жұмыс істейді. Сұйықтың температурасына байланысты термостат кіші немесе үлкен айналыммен қозғалтқышты суытады. Үлкен айналымда сұйық радиатор арқылы өтіп суиды. Желдеткіші электр қозғалтқыш арқылы немесе муфт арқылы айналатын қозғалтқыштарда 3 түрлі әдіспен суытылады. Бірінші, кіші айналым. Суық кезінде 87 Цельсий градусқа дейін термостат сұйықты радиаторға жіберетін түтікті жауып қалады. Екінші, үлкен айналым. Термостат сұйықты 87 және 102 Цельсий градусқа дейін радиатор арқылы өткізеді. Желдеткіш айналмайды. Үшінші жағдайда 102 Цельсий градустан жоғары сұйық үлкен айналым арқылы суиды. Термостат желдеткішті қосады. Салқындату жүйесінің орналасуын бейнежазба арқылы таныстырып өтейін. Саламатсыздар ма, студенттер? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы салқындату жүйесі. Салқындату жүйесі дегеніміз не? Сол үшін мен сіздерге мына жеңіл автокөлікті пайдалана отырып түсіндіремін. Салқындату жүйесі дегеніміз автокөлік 1800 және 3000 Цельсий градуста қызған кезде, яғни соның автокөліктің бөлшектерін салқындату үшін өте маңызды жүйе болып табылады. Салқындату жүйесіне кіретін ең маңызды бөлшектердің бірі бұл радиатор болып табылады. Және желдеткіш. Сонымен қатар радиатордың қақпағы, термостат, арнайы датчиктер көрсетіп отыратын және қозғалтқыштың ішінде арнайы каналдар болады. Су өтетін каналдары. Және сол мерде тұрған датчигіміз ішкі салонда арнайы құрылғы арқылы көрсетіліп отырады. Міне, мына жерде арнайы көрсетіліп тұр судың деңгейін, яғни судың қызған, қызбаған, басқа да деңгейлерін осы жерде көрсетіледі. Сұйықпен салқындатылатын жүйе және салқындату жүйесіндегі сұйықтықтар. Сұйықпен салқындатылатын жүйеде қозғалтқыштың жылу тәртібі екі жақты ретке келтіреді: перделі және термостатты. Пайдаланатын сұйықтықтар антифриз және тасол болып табылады. Үй тапсырмасы 3 дескриптордан тұрады: реферат жазу 1 балл, слайд жасау 2 балл, бейне жазба түсіру 2 балл. Жалпы 5 баллды құрайды. Кері байланыс бағдаршам әдісі арқылы орындалады. Үй тапсырманы кері байланыстың жауабын Платонс платформасында орындауларыңызды күтемін. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.